Саламатсыздарбы, урматтуу биздин YouTube каналдагы подписчиктер, айымдар и жана ер азаматтар. Мен бүгүн сиздерге эмени көргөзөйүн деп атам. Ак жүндөн гольфа. Гольфа деп коет, узун эмелерди. Эми бул нерсе мен кимге арнайын деп атам бунучу? Биздин апаларыбызга. 70-ден ашып, 80-ден ашып, 90-го чыгып, 100-го чыккан апаларга. Тизе буттары ооруп, анан ошо тизеге чейин, мага носки болсо, отурганда бутум сөгүм какшап, ушундай эле жылыбайт деген апалар болсо, ошолорго ушу белек кылып бериңиздер. Бул мындай размери чоң, аябай коркпоңуздар. Мен 100 грамм эле кетирем, аябай эме кылам да. Эми мындай салыштырмалуу кылайын да. Мурунку видеолордо моундай эле лекалдар болчу. Мына мындай. Ушулай эле. Ушул лекалдар менен эле кара жүндү, ак жүндү кылып атканбыз. Мурунку биздин YouTube каналдагы роликтерди көрсөңүздөр, бүт ушу ногу размердеги носкелерди кантип жасайт. Мына салыштырсаңыздар, мынакей көрсөтүү канча мен канча раскладканы чоң кылдым. Эмне себептен мен чоң кылдым? Анткени моо жерге нагрузка келет. Ошон үчүн мен моо жерде убалка кылыш керекмин, и биякты да убалка кылыш керекмин. Ошондо мен раскладкасын чоң кылам, жүндөрдү мындай тегиз салып, жука салып эметем дагы, анан жана убалка кылганда бул кирет. И киргенде жукалыгы да жакшы болот, узундугу да, калыңдыгы да. Анан буюрса результатын көрөбүз. Муну негизи мен азыр мындайынан айтып кетейин. Бул негизи биздин мен мурда көргөзгөн лекал мондай болчу. Бул өзүбүздүн бутубузду ченейбиз, анан биягына 2 сантиметр, 3 сантиметр кошобуз деп ушинтип айтып атпадыбы? Эми ушул эле лекал алабыз, мындай эжекелер буга коебуз. Эми уже мурунку лекалыңыздарды аласыздар да, ошондо могу лекалга биягынан кошосуздар. 2 сантиметр, 3 сантиметрден болжолдоп кошосуздар. Ошондо мунугу өзүбүздүн бутубузду ченейбиз, апаларыбыздын бутун ченеп туруп, анан бияка 5 сантиметр кошобуз. Биягына 5, биягына 5, биягына 5 кошобуз дагы. И ошондо эми 1:5 деп коет. Ошондо 1 сантиметр, биягына 5 кошобуз да, 5 сантиметр кошобуз. Бул уже түшүнүктүү э, кантип аласыздар. Эми бул жагы тамамен түшүндүк. Эми болсо моо жагын көргөзөйүн. Узундугун айтайын э, мынакей узундугу. Узундугу 68 сантиметр. Узундугу 68 сантиметр. 2-ге бөлгөндө 68-ти 34-төн болот. Мына ушу 34 сантиметр жерден мындайынан мен сиздерге ченейин. 34 деген жерге келип, мынакей бул болсо биягында 25 сантиметр. Моо жери 25 сантиметр, ортосу, эжекелер, ортосу 25 сантиметр, биягында болсо эме жанында 22 сантиметр. Анткени берги биз колубузду көп салабыз, биягы чоюлуп кетет да, антсе деле. Ошон үчүн мен биягын мындай биягы кичинекей 22 сантиметр. Бул жагында болсо берди 17 сантиметр алдым. Мына кошулган жери 17 сантиметр, моо жери 17 сантиметр, ортосу 20 азыр кой туруңуздар, адаштырып салбайын, өзүм да адашып кетпейин. 68 34 34 деген жерге 25 сантиметр экен эжекелер. 25 сантиметр. Бул жагында болсо 22 сантиметр. Мына 22 25, анан кийин берде болсо 18 сантиметр. Ошолорду мындайын аласыздар, мындай аласыздар, анан мындайын бул точкадан бул точка кошуп кошуп эле моундайды кыркып аласыздар. Моундай эжекелер, ушундайды кыркып аласыздар. Таманына бумажный скотч менен жабыштырып, беркинде скотчтор болбойт, мына бумажный скотч деп коет, кагаз скотч. Ошону эметсеңиздер бул аябай көпкө сиздерге чыдайт, эчтеңке болбойт. Мына мисалы моо лекал менен мен канча носки кылдым, ошол мойдон жүрү акырын колдонсо болот да. Мынакей эми бул биз болсо
Бұл гольфаны ұзын байпақтып көл, чем қырғызша. На гурмустерді бұл еме. Бұдан ұзын болып та, ұшында әлі болып, бірақ мұндай деді ұзын болып. Ұзын болып қалады. Тезен жылды, адам ноу жер кенен болып. Бұл мұрынғы біздің наскелері біз, мұна ке жұмшақ, жашынақай, мұрда жазағамыз ұшын бар деген. Бұл мұрынғы наскелер. Мұна ке мұна қара наскелер, жұмшақ. Жана лекал менен жазағамыз. Таманы қалын, бияқтар бар жұмшақ, бияң бар жұмшақ. Қара жүнден жазағамыз мұн бар деген. Мұна ке. Көріңіздер бі? Бұл мұрынғы мастер-класстарды көріңіздер. Жолын бар. Әметкен берге деп салып, неметтеп. Емі болса, бұл гольфаны жүнді осы бөліп қойдым 100 граммдан. Емі болса, мұрынқылы мастер-класстарды көріңіздер, жүнді қандай мұнай салат. Бұл ұшында елі. Ичіне марля салам. Полностью мұнайдерні марля, марля, таманна марля. Үстіне жүн саламын. Жүн салып тұрып, тейіз қылып тұрып. Әметтеп, бүт жүн салғандан кейін әжекелер. Мен қайра өмені каналды, өмені камераны саям, адам сіздерге бұны қантып берді, қоздош керекті көркөсім. Анткенке мұрынғы әмелерде, роликтерде, ұшындай шаблон менен қантып жүнді салышты, бүт, подробна, бүт, түмілі әметкем, адам уамыле қайтала өрбеу, эфирме уақыт албайы, мен азыр өчірім, мұны өзім бүт раскладқа ғылам. Анан кейін жана увалкан мезгіліне қайра саямдағы, ан сіздерге ұшы сүреттің көргізім. Берге мен бүгін сүрет салайын деп аттам. Апалар ұз жылу кейсін, анан сүретіменен қос болсын. Жөнілі апапақ байпағымез рахат алып жасасында. Мен қызым, келінем жазап берді же, дағы бардай, кем жазап берсе, қуаны отырерді. Ошо азыр мен өчүрөйүн, анан жолугушабыз. Урматтуу айымдар, мен мына сүрөттү тартып атканда видеону сайдым деп эле сүйлөп эле эметип өттүрүм да. Анан мунун баарын тартып алдым азырчы. Пустой эле сүйлөп өттүрүм да, биякты камераны карабай эле. Эми мындай кылып түшүндүрөйүн сиздерге. Эжекелер, бул деген жана мен обычный наскелерді қандай қылып раскладқа қылам. Ошондой эле ак жүндү раскладқа кылдым. Анан кийин мындай вискоза. Троицкий вискоза деп коет. Ошо троицкий вискоза менен биринчи мынолорун баарын салып алдым. Бүт салып алдым. Анан чабалекейди өзүнчө башкача кылып сүрөт тарттым. Эми бул чабалекейди азыр мындайынан клеенканы жабып анан арчаны одарам, и арчаында ушул сүрөттү кантип тартыш керек, наркы жагынан да көргөзөмүн. Анткени наски биягы да арчагы да бар да. Эми ошол жака ушул эле сүрөттү ушул жака азыр сүрөткө тартабыз. Ошон үчүн мен туура эмес бирдемке кылып койдум, но азыр биз монтип клеенканы жабабыз. Ошо мен байкады калыптырым. Карабай. Ну ничего, мен азыр арчагына ушул эле сүрөттү арчагына саламын. Мынакей. Аябай кызыктуу болду да. Мен ойлогум алдына эле кылам деп, но эми арчагына да кыламын. Сүрөттүн мындайынан жаптым. Анан кийин мындайынан кармап, мындайынан одардым. Бұны да қармап, мұндайыны одардым. Болды. Баяғы бүтті. Бұл, таманын біз тейбейбіз. Мұндайынан одарып қос, біз бізге азыр бұл керек жоқ. Баяғын алауыз. Баяғын алауыз. Мұнаки. Мынакей, бұл жағынан сіздерге түшіндірейін. Мына ақ жүн, мынакей пяточкасы. Мұрынғы наскелерді қандай эржесін қандай қылды деп ошондой да. Мындайынан ачығынан анан бияка эмесин с
светтерн, да, мягом, да, когда здесь мы уже, ну, был осман, осман, был дир, бяхта наркоджанда джашил, был, джана, тала, ими, анамбианда, чавалеки, азручат. Ими, мен азыр чавалекейді кыркамын. Чавалекейді қайтып кыркам, азы көргізуін. А, наки, бұны алавыз. Бұның үстіне ноғы вискоза. Ошыл вискозаны алавыз. Мен чавалекейді кыркып алғам. Чавалекейді кыркып алғам. Ими, шо чавалекейді біз азыр бяка салавыз. Так, мені қайчым қақты. Так. А, мнаки. Мнаки. Так, еще. Мен азыр колымды су қылдым. Жынче? Колымды су қылған үшін. Мен колымды арчы. Манкен вискозы мен іштеп атап. Так, анан кейін алабыз мындайынан, так, бяғына экономный рақылып, мындай рақ қойуыз. Емі ашып кетеп, ну, емесіне қанатына қошып көткен. Ушындай ілі кезі береуіз, жекелер. Еч бір қорқпой ілі кезі береуіз. Так, ну, жермен андайынан алып қойуым бяққа. Бяғында қойруғын мындайынан кезіуіз. Қызықты нерсе да, мен сүретке тарту атамын деп еле, тіл жағын полный экранды қаралайлы сүйле беріп тұрым. Так, еме бұл жағына мұндайынан кездейіз. Біз қозаны кезіп алауыз. Чавалекейді бияққа көчіруіз. Азметтерге көчіргенді көргізім. Так, мұндайынан яқа қойып қойылы. Мен қара вискозаны Бішкектен көргендейін әлі сүйініп алу алғанда, мен өзім ұшу чавалекейді тартып, анан кейін вискозамені неметейін деп, ойлығым қара жүнділі емет өрейін деп, жоқ, қара вискоза тапқанда кейін сүйініп, сүйініп қуанып, бар деген еметіп, алып келген бияққа. Еме мұндай. Пакетті алауыз. Так, бұл пакет жеттеуі-жеттейді. Мінекі, бұл самын болып тұру. Самын болған пакетті мұндайынан алауыз. Так.
дайындар, носки дайын болды. Бұл носкенің сүреті ұшындай, чавалекей, бұл жаңы құрғалек, жаңы бүттім. Бұл өмесін көрмістірді, лекалым қандай чоң. Бірінші өмде қорқыныш бұл көрмігінде чоң лекал болды. Аяғында нондай қылып, тешін қалып, киргизіп, бұтқа жағымды қылып, сүреттерменен, кімде апалар бар, ұшындай апаларыңарға, қайнене апаларға арнап, ұшынба, мұндай жазылса болады, мұнаке бүттіріп қойды. Бізге подписка болыңыздар, бізмен болыңыздар, мұнаке. Ошо байпақтың, ұзын байпақтың үлгісінде мен сүрет тартқанда сіздерге көргісті. Чавалекейін сүреттің бұл жағында да чавалекей, құрғанда нөміне шығады, жұшнақай болып. Бұл дамына оң бұты, жұмшақ, жағымды, жақшы, соғын чоғыдағы, мен бияғыдағы кенен, бұл таманы қалың, екі слой болды, ішінде мен марля, марляға жазадым, анан кейін бұл ноғы көк өңдірім бар еле вискоза, вискоза мен сүрет тарттым. Вискоза мен сүрет тарттым, анан кейін мұны жерлеріне, мұны бұлыттарын сүретін, ұшы еме жібек менен жазадым. Құрғағандайын мұның сүреті, бұдан да жақшы болып шығып қалады, құрғағандайын өміні шығып, жашына қалып қалады. Мұнакей. Жашына қай, байпақ, ұзын, қос, ақ жүндін, чавалекейін сүреті менен. Бізмен бірге болыңыздар, бізге подписка қалыңыздар. Біздің сабағымыз аяқтады.